Hey, ben Tanrı sizinle бірге Әлімхан STV. Бүгін біз, достар, модқа обзордың екінші бөлімін түсіретін боламыз. Ал ендеше видеомызға кеттік. Видеомызды бастаймыз, достар. Арнаға тіркеліп кетіңіздер және лайк басып кетіңіздер. Видео сіздерге ұнауға сенімдімін. Әрине, видео басталмас бұрын арнаға тіркеліп және кім тіркелмеген болса тіркеліп кетіңіздер және подписаться кнопканы сұр түске айналдырып жіберіп және қасына қоңыраушаны басып кетіңіздер. Ал ендеше обзорымызға кеттік. Осы кеше мен кешегі бөлімде осындай бір заттарды көрсеткен болатынмын. Міне, толып тұрған бір заттарды. И оның екінші бөлімі мына. Мына осындай біріншісіне отырғыштар бар, осындай столдар бар деген. Сосын мынандай столдар бар, отырып тамақ жейтін. Сосын мынандай мүсіндер бар. Міне, және фонтан бар. Неше түрлі. Кварцевый, міне кварцевый блогы бар. Және осындай не бар, качеля. Және мынандай өлтіретін бір нәрсе бар. Сосын мынандай машина бірдеңе бірдеңе деген бар. Және сосын, достар, мен осы тек қана екі бөлімге қалдырмаймын. Үш бөлімге де бөлетін шығармын. Осының өзі де күшті. Міне, мынандай сағыз бірдеңе істейтін бар. Мына жерге тиын қоясыздар. И және сағыз шығады бұраған кезінде. Оның үлкен түрі бар міне. Сосын мына жерде өлім несі бар. Сосын мынандай хидрант па бірдеңе бар. Сосын мынандай неден шықпайды ғой, анандай сол бар. Оны кеше көрсеткен болатынмын да. Қай жерде? В общем, бір жерде көрсеткен болатын, дәл сондайды. И және мынандай бар, мынандай бір жетел несі бар. И және мынандай скелеттің несі бар, мына қорап ішінде скелет несі тұрады. Және мына жерде микромолка бар. Және сурет бар мына жерде. Неше түрлі суреттер салып отырасың. Портрет, неше түрлі нелер салуға болады. Және так, кеше біз көрмеген заттарды көрсетіп жатырмын мен бүгінгі бөлімде. Және мынандай заттар бар бір. Міне. Және мынандай скелет, асынып тұрған скелет бар. Сосын мынандай не бар сол. Аты не еді? Качеля. Асынып тұрған скелет бар. Микрофон бар айтып. Сосын мынандай жазу бірдеңе бар. Бүйтіп тастайсың, жазу. Сосын драмс, барабан бар, барабан тартуға болады. Отыруға бола ма? Қалай отыратын еді? В общем, осындай барабан бар. Сосын пианино бар. Пианино. Және мынандай пианино бар. Сосын мынандай лампалар бар, светтер. Сосын мына жерде мынандай отырғыштар бар, әртүрлі. Және тағы да бір неше түрлі заттар бар. Видео ұнауға сіздерге сенімдімін. Арнаға тіркеліп отырыңыздар. Және комментарий өздеріңіз пікірлеріңізді жазыңыздар. Осындай не бар, сосын анандай сауыттар не тұратын жер ғой. Және пицца бар. Пицца. Сосын мына мектептің несі, стол отыратын. Сабақ оқып бірдеңе істеп. Міне осындай. Және мынандай кубок неше түрлі нелер бар, мүсіндер анандай. Сосын мынандай Ваннаның несі бар, душевой, осыған түсуге болады. Және мына жерде меч бар, меч тұратын жер, және мынандай печка бар, мына жоғарында тұратын. Бұл деген жаңа жылға арналған. Және мынандай трамплин бар, секіруге, бассейнге бүйтіп. И және мынандай кітаптар бар. Так, тағы да не бар еді? Тағы да. Қазір көрейін, тағы да не бар. Тағы не бар еді, тағы? Так, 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 так. Мынандай свет жоқ болды. Сосын мынандай болған жоқ, мынандай болған жоқ, мынандай және мынандай, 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 мынандай. Және так, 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 так. Болған сияқты достар, осымен бәрін қарап шықтық, бәріне обзор жасап, осындай нелер шықты. Қазір және мынандай свит бар, мынаны жағуға бола ма? Мынаны жағуға болады сияқты, просто мен білмеймін. Өздеріңіз тексеріп көріңіздер. Және мынандай не бар, мініп бүйтіп сырғанайтын. Және мынандай подаркілер бар, мына ана ненің қасында тұратын, елканың, шыршаның қасында тұратын. Осы подаркі бар, астына қалдырып кетуге болады. Міне, міне, міне. Және осындай дрон бар. Дрон өзі ұшады, міне. Өліп қалуы мүмкін, өзін өзі өліп қалуы мүмкін, бірдеңе ғой. Ұш, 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 ұш. Ұш. Ой. Және мынандай клавиатура мен мышь бар. Және мынандай отырғыш бар, отыратын, және унитаз бар, туалет, сосын мынандай тулар бар, тұратын алдындағыдай, сосын мына жерде шар бар. Ұшым. Ал достар, сіздермен болған Әлімхан ТВ. Бәріңізге сау болыңыздар.